Assalamu alaikum. Bu ağıldağın ayın dağdırlaması. Biz bugün Aydın'da Alakölge karastı Jılan dağılığına geldik. Bunda ağayının tımız tırşılığın birge görüyük. Bizden birge olmuzdur. Облыс орталығы Талдықорғаннан Жыландыға дейін 300 шақырымдай жер екен. Енді ауылға да келдік міне. Жыланды ауылы бір керемет талдың бөктерінде орналасқан ауыл екен. Қазір ішке кіріп танысатын боламыз, көреміз. Ассаламу алейкум. Қалыңыз қалай? Денсаулығыңыз қалай? Аман есен жақсы. Қалай аман есен жеттіңіздер ме? Аман есен жеттік. Сіз қателеспесек ауыл әкімі? А, Жыланды ауылының әкімі. Ауылда қанша тұтым бар? Ауылда айналсамыз. Негізі округ аумағы 12 мың шаршы метрді құрайды. Онда ол округ 5 елді мекеннен тұрады. Әшім, Жыланды, Майқан, Шынжылы, Көкжар ауылдары. Осы 5 ауылда қазіргі 2035 адам, 432 ауыл саны бар. Негізінен округте егін шаруашылығы, мал шаруашылығымен айналысады. Жақсы ауылымыз жақсы. Енді оны бәрін енді аралау барысында көрсетейін ауылдың тыныс-тіршілігін. Жүріңіз, сау болыңыз. Ауыл қай жылы құрылды? Ауыл 1930 жылы бірлік колхоз болып құрылған ғой. Жыланды деп кейіннен берілді ма сон? Жыланды деп ол кейіннен. Өзіңіз көріп отырғандай көшем бір асфальттанған. Көше жарықтары бар, түнгі уақытта свет жанып тұрады. Былтыр су тартылған ауыз суы. Енді ауылда жұмыссыздық деңгейі жұмыс жоқ, жұмыссыздық деңгейі 4% құрайды. Яғни жұмыс жасап жатқандар көп қой ауылда. Жұмыс жасап жатқандар жұмыс көп, жұмысшы енді жұмысшы табу қиын қазір. Мәселен бір шаруаны егіннің алқабын алып бару үшін жұмыс іздеп қаласыз. Иә, жұмыс іздеп, мына шаруа қожалықтары көбінесе акиматқа келіп, сол жұмыс іздейді, соны таппай жатамыз. Ол деген жақсы ғой. Жақсы, жақсы, әрине ауылымыз жылдан жылға жақсарып барады. Келешекке қандай жоспарларыңыз бар енді? Келешекке енді мына ауылда мал шаруашылығымен айналысқаннан кейін мына сиыр көп ұстайды, сол сиырды сүтін сатып алатын бір орындар ашсақ па дейміз. Енді қазір арзан бағадан қазір елдер сиырды сүтін өткізе алмай жатады. Сондай үлкен бір жоспарларымыз бар енді болашақта, сол үлкен ағаларымызбен ақылдасып сондай шешсек деп отырмыз. Былай енді ауылдың жалпы жағдайы жақсы. Мына жақта күйдің дауысы естіліп тұр ма? Бұл жерде ілияс аға деген ағамыз тұрады. Ауылды шамшаға деп атаймыз. Дауысы өте керемет. Жүріңіз, кіріп танысайық. Кіріңіз. Таныстырайын сіздерге. Осы маңайдың жастарын жинап алып. Көшенің балаларын ба? Бейшектер киіп өтеді бұл кісі. Ассаламу алейкум. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалдарыңыз қалай? Денсаулықтарыңыз қалай? Иә, көшенің балаларын жинап алып қасыңызға. Ән айтып отыр екенсіз, ана көшеден өтіп бара жатып, ауылдарыңыздың әкімі екеуміз әңгімелесіп бара жатып, құлағымыз шалып қалды. Домбыра тартып отырғаныңызда қандай ән айтып отыр едіңіз? Е, мен бұл балаларға бір өмір термесі деген бір терме айтып отыр едім. Осы терменің сөзін құлақтарыңа обаңдар. Осы терменің сөзіменен жүрсеңдер жаман болмайсыңдар. Ата-ана, аға бауыр, іні қарындас деген сыйлаудың бәрі сол терменің ішіне сыйып тұр деп бұларға ақылымды айтып отырғам бар. Сол терменді рұқсат берсе орындап берейін. Тыңдайық. Атаң болса анаң мен қорғап тұрған қорғаның, жақсы болса келінің ардақтысы ол жаның,
Jaman bolsa kelinin körgün günün tünmen tiñ renjip bergen tamağı kumarala sumen tiñ Ağan bolsa aldıñda arka süyür tiregin inin bolsa janaşır semserilgen bilegin Aqıldı tuğan ul men kız bükpe bawır jüregin Ой, бәрекелді, тамаша ата. Мына дауыспен кезінде талай қыздың арманына айналған шығарсы. Ата, кезінде әнші болдыңыз ба сіз? Жоқ, әнші болғаным жоқ, сол жай. Осы 70-ші жылдан бастап шопыр болып осы өкіметі дырғанша. Содан кейін енді күйгін тіршілік баяғы. Әрінің тіршілігін ойлаған заман болып кетті. Сонымен Құдайға тәубе. Özüm jetpegen maqsatıma kazir ulum bar osu aulda na Tonkuldarada. Aha, madeniyet üyinde. Madeniyet üyinde sonda qizmet jasaydı. Tebir toy tomalaqtarda sol. Aha. Eldin koğulun aşıp aytıp batamızdı berip elge. Aha. Mana balalar, sendir kündelikte üstep kelip arasında ataların anı tıngdap turasıñlar mı? Ya. Qancha oqıysıñlar? 10 sınıf okuysunlar mı? Kay osında osı yerler turasınlar. Bir yıl bir yurtsa kelesi jıl bitiresinler o endi. Bitirgen son kim bolasınlar? Kayda okuğa tüsü josparların bar? Vayınlıda okusak emis. Almatıda kayınmış. Kayınbığa? Oo. Sen kıgın? Sen kıda vayınlı? Ben vayınlı emedil şişti şahatim. Bir yurtsa armanlarına jetindir endi. Sabahtarında jaksı okup. Мынау ОБТ-дан жоғарғы бал алыңдар деген тілек білдіреміз. Енді ата, үстіп әр кезде көшенің балаларын жинап айтып отырасыз ба әнді? Анда санда келіп өсіп, домбыра үйренетін бұрын балалар. Домбыраны үйреттім. Келіп тұрады. Өзі өзіміздің ауылдың тума балалары. Құдай қашып көрінді. Келешекте армандар орындалса болды ғой осылардың басқа бізге ешкімде. Міне, құрметті көрермен, атамыз жасы 70-ден асса да қолына домбырасын алып, қолы босаған уақытында осы домбыраменен көшедегі балаларды ертіп, қасына отырғызып, қазақи дәстүрімізді дәріптеп отырады екен. Атамызға Алла ұзақ ғұмыр берсін дейік. Артынан еретін тәлімді де тәрбиелі ұрпақтары көп болсын деген тілек айтамыз. Бір ауыз терме айта кетейін. Мынау Bir şumak olsa da Maylı Koca atamızın termesi. Jaksı bir adam kartaysa kökürege hat bolar. Jaman bir adam kartaysa bıksıp bir jangan ot bolar. Jaksı qariya belgesi janıp turgan şok bolar. Jaman qariya belgesi hayran bolup kalgan sal bolar. Әдетті өскен бозбалар, қалып өскен тал болар. Әдепсіз өскен бозбала, жүргенде жері тау болар. Әдепті тәлім аларсың, жақсының ерсен қасыны. Өбенің шығып басына бақыт құс қонар басыңе. Ой, айналайын, бір күнің өстің қарағын. Ауман болыңыздар ал, жақсы. Бұл Майлы Қожа деген бір туар арадан қой. Мына баталы құл армас, батасы құл жармас дейді қой қарағын. Әр қашанда баталы болсаңдар, жаман болмайсыңдар. Мен бір батамды берейін сендерге. Аумин. Ağ Құдайым бақ берсін, бақ берседен ақ берсін,
kırda jürgün kadırda üylerine ap kesin. Kızır atak yalasın, şeytan getip berişte yalasın. Bak karasın, kadır darısın. Bay devletin bersin, paygambarın berekesin bersin. Niyetligen tileklerinde Allah tağala kabul kılıp jürgünde er kaşanda joldarın bolsun. Allah ekber. Al jaksa al ata. Aman bolunlar. Қалаға бергісіз ауыл екен, көріне қатыр. Спорт кешені жастар дайындалады. Мына жақта не ол? Мына жақтың цехі бұлтырдан басып іске қосылды. Істеп тұр ма? Істеп тұр қазір. Кіріп көрсек. Көріңіздер. Кіріңіз көрейік. Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Денсаулықтарыңыз қалай? Жақсы. Ауылайма аман есен? Аман. Сіздердің ауылдарыңызға қонақ болып келіп қалдық, аралап жүріп тігін цехіңіз бар дейді. Соны кіріп көрейік деп, рұқсат болса аралап көрсек. Істеп жатқанымызға онша көп болған жоқ. Bir yılga jetken jok. Nege osu aul öneri degen osun tigin cehin açtık. Aulun adamdarın osu jerge jumıs kaldık. Odar da jani üretip jatırmız. Jaŋadan kelip jatkandar bar ba? Bar, bar. Odar üyde oturgan adamdar goy. Mineki osunday neme sapası jogarı kıp tigip üretip jatırmız. Mına sıyakta nemine elge Қырақ көрпі тігіп жатырмыз. Сонан кейін мінеке осындай өнердеріміз бар. Мінеке мен жерде отырған кісілер мінеке мына сияқты қырақ көрпінің бетіндегі оюдарын тігіп жатыр. Мынаны өздеріңіз? Иә, мынаны өзіміз ойдық. Мінеке мына сияқты аппаратта оямыз. А, мынау өзі ою оятын аппарат па? Иә, осы ою оятын аппарат. Одан кейін ана сияқты тігіп жатырмыз. Мына қырақ көрпінің сыртын тігіп жатырмыз. Осындай жамылатын көрпенің сыртын тігіп жатырмыз. Сыртын. Өнімдеріміздің сыртына қаптап осыған салып береміз. Мысалы ана жамылатын көрпені. Мынау қабы ғой. Қабы, мынау қабы. Мына жерге мінекі новый шивальный машинка. Мына ауыл өнері қолдан жасалынған өнімдер деп аңдышыдыр. Қазір тәтелеріміздің барлығы мынандай қазақи ою тігіп осы жерде өздерінің еңбектерін жасап жатыр. Жалпы бұл жердегі істеп жатқандардың барлығы осы ауылдың тұрғындары. Шамаменен 10-15 адамды осы цех жұмыспен қамтып отыр. Қазіргі жағдайда өте қажетті дүниені жасап жатыр міне. Қараңыздар, егер қала жақтан таппай жатсаңыздар, осы жаққа келіп тапсырып берсеңіздер болады деп жарнама жасап жіберейін. Істеріңізге сәттілік, береке берсін. Жақсы, сау болыңыздар. Рахмет. Шикізатты қай жақтан аласыздар сіздер? Шикізатты бізде Белоруссиядан аламыз. Россиядан аламыз. Түркиядан аламыз. Қытайдан аламыз. Қытай міндетті түрде ғой ол. Иә, кейбір заттарды содан аламыз. Және еще енді біздің өзіміздің шаруа қожалығы бар. Сол шаруа қожалықтан шығаратын мына қой жүні, түйе жүні, соның бәрін осы ауылдағы шаруа қожалықтардан аласыздар. Содан аламыз да өзіміздің мына көрпелердің арасына бәрін салатын сол не түйе жүні мен қойдың жүні. Ауылға да, сырт жаққа да үлестеріңізді қосып жатсыздар ғой, үлкен үлестеріңізді. Жалпы енді көрпеден басқа жаңа бетперде тігеді екенсіздер. Бір жерді қарап өтім, ана жақтарда киім тігіп жатыр екен. Иә. Бар ма тағы да киімдеріңіз? Міне, мынау. А, мен тұр екен. Иә, күткідер жаңа бастап тігіп жатыр. Оның ішінде синтифон. Мынаның ішінде кейбіреуінде синтепон бар, кейбіреулерінде мақта. Қазір мынау осы цехтан тігілетін қыстық мынау сырт киім екен, киіп көрейік. О, тура осыны киіп тауға қарай кете берсең де болатын шығар. Ал енді ана қалған көрпелерді көрейік. Мынау
жаңағы өздеріңіз көргендей, кішкентай ғана аппарат тігіп жатты сыртын қабын. Міне, жер су өнер, ауыл өнері дейді. Қол өнері. Астында кішкентай ғана жазуы менен қол өнер деген жазуы бар. Әр бір дайындалған дүниені осындай қапқа салып береді. Мына бір жерде енді мына жастықтарды айтайын деп отырмын. Мына жастықтың ішінде осы ауылдың қазды өсіреді ғой. Сол қаздың жүні осы ауылдың. Мына әр қайсының тігілген дүниелерінде ауыл өнер деген брендтерін жапсырып қойған екен. Мен ыстықтай бастадым курткаларыңызды. Шешіп тұрсаңшы. Жоспарларыңыз іске аса берсін, тапсырыстарыңыз көбейе берсін, Құдай қолдарыңызға қуат берсін, тек ауырмай, аман есен жүре беріңіздер. Құрметті көрермендер, біз мына тігін цехін араладық, енді ары қарай ауылды да тағы қандай тіршіліктер бар, соларды көрейік. Жоңғыр Алатауының бөктерінде орналасқан табиғаты тамаша ауыл екеніне көз жеткіздік. Қазір біз үлкен кісінің шаңырағына келдік. Сол кісімен танысайық, ауылдың тарихын сұрайық. Ассалаумағалейкум аға. Алейкумассалам. Қалыңыз қалай? Денсаулықтарыңыз қалай? Неше жақсы өздеріңіз? Ешбалашаңыз аман есен ба? Ауылдағы ағайын аман ба? Бәрі аман есен, жақсы өздеріңіз қалай? Ат көліктерің аман. Аман есен, сіздердің ауылдарыңызға қонақ болып келіп қалдық. Ой, рахмет. Жетісу арнасынан ауылдағы ағайын бағдарламасы. Үйге тамызық, кешкіге дайындық. Кешкіге дайындық, мынау от жағылады, қазір күн суытты. Күн суытқаннан кейін енді от жағу. Мезімі басталды ғой. Ауылдағылардыңыздың көшеде бір-екі адамдан сұрадық, ауылдың тарихы жайында білетін адамдар болса деп. Сол сіз жақты сілтеді. Дұрыс, дұрыс. Енді осы ауылдың тарихын айта кетсеңіз, қай жылдар бұл жыланды болды, жыланды атауы не себепті берілді, қай жылдар құрылды? Бұл енді жыланды ауылы негізі 1930 жылдан бастап бірлік колхозының негізінде құрылған. Енді бұл жыланды деп аталу себебі ауылдың бұл ежелден. Енді бірлік колхозы мына төңіректегі бірнеше кішігірім шаруашылықтарды біріктіріп, орталығын осы жыландыға кеп, содан бірлік колхоз деп атауын берген, бұл 1930 жылдың еншісіне бұйырады. Бірнеше шаруашылықтар, Мұқай шаруашылығы, мына жерде жақын жерде 2 километр Мұқай деген ауыл болған, мына жақта Шарагөрнек деген шаруашылық болған, Тойғозы, мына жерде Майқан, Шынжылы, осы ауылдардың жаңағы кішігірім шаруашылықтарды біріктіріп, үлкен бірлік колхоз деген ат беріліп, соған ірі шаруашылыққа біріктірілген. Ал енді жыланды деген атауына келетін болсақ, бұның енді ежелгі үлкен адамдардың айтуы бойынша жыланды ауылының аталу себебі жылан көп болған деп айтады. Жыланның ордасы болған. Жыланның ордасы болған, жылан көп болған деп солай деп айтылады. Енді қазір ол кездегідей жыланды көп көріп жүрген жоқ, бірақ негізінде осы төңіректе сол кездерде жылан көп болған шығар. Қазір де осы ауылдың сыртында, тауларда, судың бойында жылан бар негізі. Кіргенде байқадым, көзге түсті. Мынау ескі дүниелерден коллекцияны жақсы көресіз ғой деймін. Ар жақта газ қандай мынау? Газ 69. 69. Мынау УАЗ. УАЗдың бер жағында арба. Иә, арба. Қазіргі кезде бұны енді ешкім пайдаланбайды. Енді пайдаланатындар бар шығар. Бірақ мынаны не үшін сақтап жүрсіз? Қазір менің бұны сақтап жүргенім бұл бәрі керек. Түптің түбінде керек. Түптің түбінде де керек, қазір де керек. Мәшіне бармайтын жер болады. Біздің енді төңіректің бәрі тау ғой. Мысалы үшін біздің мына ауылды бірнеше тау қоршап жатыр. Мына алдымыздағы тау Сардан қол тауы деп аталады.
Мына қарама-қарсы шығысқа қарай айланып кетіп жүреді. Битсай тауы, кейін қайыңды, қарамола. Әр таудың өз атауы бар ғой. Тамшылы дейтіне қарқ тамшылы. Бұның бәрі өз таудың өзінің жеке жаңағы тарихи аттары бар. Әлде сақталып келеді. Сондықтан біздің ауылдың өзі мына Қазаншұңқыр сияқты орналастыр, айналамыздың бәрін түгел тау қоршап тұр. Қыстың күні қар көп жауады, жазда жаңбыр көп жауады. Қыста аяз қатты болмайды пәлендей, мына таудың ығында тұрғаннан кейін қыста жылы болады. Баяғы 60-шы жылдардың ішінде шығарылған басшылар осыны мінген, бұл енді газ 69 деп аталады. Бұл енді вездеход, 4 дөңгелегі бірдей тартады. Қарапайым машина, өзіміздің жаңағы әкесімен көліктер ғой бұлар. Бұл енді қыста жаңағы жүрісі жақсы, жаңағы қарда, суда, мұзда, басқа жақсы жүретін вездеход дейді ғой, сондай көлік. Бұл ескі көліктер, қазір бұлар енді құрып кетті ғой негізі. Бұлар енді негізі тау тасқа, жаңағы шаруашылыққа таптырмайтын көлік. Былай алғанда өзіңіз де осында ескінің дүниесін жақсы көретін сияқтысыз ғой. Е, ол енді тарихты мынау да жүреді ғой. Жүреді. Тарихты ұмытпауымыз керек қой. Бұның бәрі біздің енді әкешілеріміздің жүріп өткен жол ғой бар. Е, осындай енді тарихты дәріптеп аға келешек ұрпаққа жүре беріңіз. Мынау қазіргі індет жайлап жатыр ғой. Осы індеттен аман болайық. Рахмет. Деніңізге саулық тілейміз. Рахмет. Мына өскелең ұрпаққа айтарыңыз көп болсын. Рахмет. Енді ары қарай ісіңізді мен жалғастырайын. Жақсы. Рұқсат болса. Бұл енді қаладағыда бізде қазір газ жоқ қой. Кейін 5-10 жылда кеп қала ма деп үміттеніп отырмыз. Дегенмен де осыған жетпейді. Мынау экологически чистый дейді ғой. Өзінен онша улы газ бөліп шығармайды. Мынау ағаш отын деген өте жақсы. Жазда да пайдаланамыз, қыста да пайдаланамыз. Жазда ауылдың мына келіншектер, әйел адамдар осы отынмен нан пісіреді, басқадай ас суларын дайындайды. Бұл енді экологически таза жаңағы өнім. Қалдарыңыз қалай? Денсаулықтарыңыз қалай? Өздерің қалдарың қалай? Сол қоңғы. Жақсы. Өздерің қалай сіздер? Жақсы. Жетісу телеарнасынан келіп отырмын. Аға, мына кісі міне өзі ауылымыз, ауыл мал шаруашылығымен айналысқандықтан ешқайда жұмыс істемейді мына кісі. Өз үйінде мал ұстайды, мал бордақылайды, тоқты семіртеді. Солай нәпақасын осы мал арқылы, иә? Мал арқылы. Көрейік аға малдарыңызды. Қойларды қанша уақыт байлайсыз? Енді қазір 2-3 ай уақыт. 2-3 ай? Январға дейін ғой. Январға дейін ай берсем болады сол кезде. Барлығын бірақ өткізіп бересіз ба? Енді алатын адам. Шетінен сатасыз. Алатын адам болса барлығын бірақ өткіземіз, алмайтын болса шетінен ала бересіз. Сатып, одан кейін тағы да бір бөлегін алып келесіз. Е, бөлегін алып. Ар жағындағы үлкен қойлар ма? Ол өзінің ұстап жүрген қойлары. Мына қойлар. Бұларды да байлайсыз? Жоқ, байламаймыз бұлар. Бұлар қоздайды. Жоқ, қашып кетті. Шөп жете ма биылға? Жете. Жата берсін аға. Жата берсін. Міне. Мына сиырлар. Ой, бұл мынау. Мынау семірген уақыт ма аға? Жоқ, әлі. Әлі семірген жоқ па? Бұлар әлі семірген жоқ, уже мынау 40 күннен асты. 40 күннен. Негізі қанша күн байлайсыз? 3 ай байлаймыз. 3 ай, 90 күн. Жаңағы 4 ай болса қатар қалаймыз. Ары қалай? Иә, ары қалай. 3 ай, 4 ай байлаймыз. Бұғанға дейін, осы уақытқа дейін осы малмен айналысып келетсіз бе сіз? Жоқ, осыдан 2 жыл бұрын, 3 жыл бұрын басталды. Биыл 3-ші жыл ғой. Биыл 3-ші жыл. Оғанға дейін не қызметте болдыңыз? Механизатор болдым, ағам жеке шаруа болған сонда. Механизатор болдым, трактор болдым. Оның алдында неге дейін, ғаз болға дейін шофер болған. Мына малдардың жем шөбі, өзіңіздің жеріңіз бар болғаннан кейін байлап отырсыз ғой, иә? Жер бар, шөпке бар, бірақ енді мына жоңышқа жоқ болып тұр, жоңышқа жер жоқ. Мен жоңышқа сол бір 5 гектар не еттім, ендігі жылдан бастап болатын шығар жоңышқа. Көбінесе бұларға жоңышқа береміз ғой. Шөппен көп. Жоңышқа еттің денесін көтереді деген жаңағы жемнің орнында ғой былай қарағанда. Жемге бересің, бірақ жоңышқа да. Жалпы ауылда жайылым жағы қалай? Жайылым жағы ауылда жоқ.
Ağızın can canı tügül bəri yegin. Bəri yegin eyip tastadı. Yegin eyip tastadı. Eşkanda cahilin doğuz. Az qana zir onun. Yegin getsöd, ne getsöd, son ayğaşu, şılta edir tövbürü söz. Қазіргі жайылымызға үлкен мәселе болып тұр дейсіз ғой. Үлкен мәселе. Жалпы сіз емен сен дос ауылдың да барлығының мәселесі осы жер шығыр. Жайылым. Жайылым. Жайылым жер жоқ. Ауыл осыдан қиыншылық көріп отыр. Ауыл осыдан қиыншылық. Жалпы мына малдарды байлаған кезде қазір көбінесе жемге араластырып қоспа береді, укол салады. Ондай жоқ, ондай жоқ. Ондай жоқ. Таза кебекпен жемді араластырамын. Соны беремін. Болды оның мен қотырғадар әлжет не көргенде қотырға екпесең өзі тұрған байлаулы тұрған қыштың сауы көтерілмейді ғой. Ауыл болғаннан кейін міндетті түрде мал болады. Малдан өзінің нәпақасын айырып отырған осындай шаруашылықтарға айтарымыз тек істері алға бассын. Ауылдық жерде тіршілік осы. Күз басталғанда, көктем басталғанда егін шаруашылығымен айналысады. Біз дәл қазір егістік алқабына келдік. Бұл жерде қызу жұмыс жүріп жатыр екен. Танысайық, көрейік. Ассалаумағалейкум аға. Істеріңізге береке берсін. Ой-ой, кір кетті. Қалдарыңыз қалай? Шүкір. Иә, ауылдағы ағайын бағдарламасы Жетісу арнасынан. Сіз тоқтап тұрсыз ғой. Шаршап қалдыңыз ба? Жоқ, шаршағам жоқ. Кішкене ремонт болып жатыр, соны жасап. А, жасап. Қанша гектар ек жырттыңыз бүгін? Бүгін мен где-то 20 гектардай жырттым. 20 гектардай. Күн қысқа, одан жаздың күні болса, одан да көбірек жыртуға болады дейсіз, бірақ жаздың күні болмайды жыртуға. Енді мынаны қазір сіздер осы жыртып боласасымен себесіздер ме? Жоқ, бұл күздік қой жыртыс. Көктемде кескі саламыз, одан кейін барып себесіз. Одан кейін барып, бірақ себесіздер. Жалпы қанша гектар жыртып жатсыздар? Жалпы 400 гектардай. 400 гектардай? Дәл қазір сіз жүрейін деп тұрсыз ғой? Иә. Сізбен бірге көрейік. Құрметті көрермендер, бізбен бірге болыңыздар. Бұл жұмыстың да өзіндік бір ауыртпалығы бар, жеңілдіктері де болады әрине, бірақ еңбекпен келетін нан тәтті дейді қазақта. Көрейік бірге. Қай жағынан отырайық? Қай жағынан шығайық? Бала кезде осы қасымшақтан үйренгенбіз. Техника айдауды, үйістіп трактор айдап, егін егетінбіз. Бүгінде осы ауылға келіп, өзіміздің қолышымызды тигізіп кетуге бүгін бұйырып тұр екен. Келесі сіздің ауылыңызда жолыққанша сау саламатта болыңыздар.